Сәлем достар, рухани сторителлинг каналына қош келдіңіздер. Қаздың неден пайда болғаны туралы әңгімелейтін боламыз. Топан судан соң жер беті ақырын құрғай бастайды. Бірақ ұзақ уақыт су астында тұрған соң балдыр, шылым, мүйіз жапырақтар қаптап өсіп кетеді. Олар жердегі шөпті шығармай жайылып жатып алады. Тіпті аң мен құс жайылатын Нұх пайғамбар қоныс тебетін жер қалмайды. Шөп шықпаса, тіршілік аштан қатар еді. Пайғамбар не амал қылмарын білмей, Құдайдан жәрдем тілейді. Тәңірісі тілекті қабыл алып, ақ бұлттан аппақ құстарды жаратып жерге жібереді. Олар шырматылып жатқан балдыр шылымдарды құшырлана жей бастайды. Сол кезде ғана пайғамбардың көңілі жадырап, аппақ құсқа сүйсіне қарап. Бәрекелді ақ құсым, же-же балдырды, қазып-қазып же, қаз-қаз деп айғайлапты. Содан бастап ол құстың аты қаз аталыпты. Нұхтың назары түскен соң кие дариді. Сондықтан қазды нақақ өлтіруге болмайды. Аппақ бұлттан жаралған соң қаздар кейде тек төркінін сағынып, көкке ұшып құмарын қандырады екен. Әуелде Құдай тағала жан-жануар, аң құсқа мекен үлестіріп жатады. Көкті таңдағандар қауырсын мен қанат сұрап аспанға кетеді. Жерді таңдағандар аяқ сұрап жүйтке жөнеледі. Суды таңдағандар қабыршақ қанат кейіп теңізге кетеді. Кезек қазға келеді. Құдай қазды жан-жануардың соңынан жаратқан екен, әрі ерекше махаббатпен жасаған екен. Сондықтан қаз «Мен Құдайдың кенжесімін» деп еркелейді екен. Сол қаздың мекен таңдайтын кезегі келгенде, ол еркелігіне салып, алдымен арқайсын бір сынап көрейін деп қолқа сұрап алады. Алдымен ұшып көрмек болады. Құдай оған қауырсынмен қанат беріп ұшырып жібереді. Біраз уақыттан соң қайтып келіп, ұшқан жақсы екен, бірақ енді құрлықты да бір кесіп көрейін дейді. Жерге түсіп, құрт-құрмысқа дән жеп қызықтап, біраз жүріп қалады, бірақ Құдайға айналып қайта барады. Енді суды көрейін дейді, сөйтіп онда да біраз айналшықтап жүріп алады. Ақыры бір тоқтамға келе алмай қиналады. Құдай оның бұл сенімсіздігін ұнатпай, ендеше үшеуін де кезіп жүре бер, бірақ ешбірін жетістірмесің, бара ғой, деп шығарып салады. Әрі қарай қаз туралы қызықты мәліметтер. Қаздар үйрек тұқымдасына жататын құстар туысы. Қаздың жабайы түрлерінің салмағы 2-12 кг. Дене тұрқы 60-100 сантиметр. Құрлықты не тайыз суды мекендейді. Суда жақсы жүзеді, сүңгиді. Балапан басатын кезде жұбымен жүреді. Ұясын құрлыққа салады. Әр ұяда 5-30 жұмыртқа болады. Оны мекиені басады. Асыранды қаз жабайы сұр қаздан тараған. Асыранды қаздың түсі ірілігі әртүрлі, мамығы көп болады. Бұл оны суықтан сақтайды. Балапан қаз 265-350 күндігінде жұмыртқалай бастайды. Тұқымына күтіп бағуына ауа райына қарай 4-8 ай жұмыртқа салады. Қазды 5-6 кейде 8 жыл қолда ұстауға болады. 3-4 мекиенге бір кежек қосады. Қазды әдетте 6 айлығында етке сояды. Қаз етінде 16% белок, 35% май болады. Қаз майы үсікті емдеуде шипалы зат. Қаздың мамығы қауырсыны өте пайдалы. Олардың барлық түрлері 40-тан асады, ал біздегі түрлері 11. Бұлардың ішіндегі көп кездесетіні сұр қаз. Сонымен қатар бір жерде болып, бір жерде болмайтын түрлері құрттымсық қаз, сұрала қаз, қазан қақтар. Қаздардың жиі кездесетін түрлері сұрала қаз. Америкада болады. Бұған сұрала қаз, шолақтымсық қаздар жатады. Австралия қазы денесінің ұзындығы 90 сантиметр, қанаты 55 сантиметр ірі құс. Австралияда тіршілік етеді. Балапанын 30 күн басып шығарады. Австралия қазы тек шөппен қоректенеді. Тепкішекті қаздар көбінесе Африка мен Мадагаскарда кездеседі. Бұлардың түрлері 16, басқа жерге көндікпейді. Қолға үйренгенімен көбейе алмайды.
Ақ қаз денесінің ұзындығы 86 сантиметр, қанаттары 160 сантиметр. Ересектерінің түсі ақ, жастарынікі шұбар болады. Кездесетін жерлері Американың солтүстік батысы мен шығысы. Бұрынғы ксрода Чаун түбегінен бастап Беринг бұғазына дейін жерлер. Ақ қаз көктемде өсімдік тамырмен жазда шөппен, ал күзде тундрадағы өсетін түрліше жидектермен қоректенеді. Сонымен қатар тұщы сулар мен теңіздегі түрліше майда жәндіктерді жейді. Қолға тез үйренеді. Ніл қазы көбінесе Африканың, кейде Еуропаның оңтүстігінде тіршілік етеді. Тауық қаз денесінің ұзындығы 90 сантиметр, қанаты 55 сантиметр, еті дәмді. Сұрала қаз бұл осы кездегі асыранды қаздардың ататегі. Мұның арқа жағы сұр қоңырқай, ал бауыры сарғыш сұр түсте болады. Денесінің ұзындығы 98 сантиметр, екі қанаты 170 сантиметр. Сұрала қаз құрлықта қоректеніп, сонда тіршілік етеді деуге болады. Олар өсімдіктердің бүршіктерін, жапырақтарын, тұқымдарын жейді. Сұрала қаздың жастары 5-6, ал егделері 14-ке дейін жұмыртқа тауып, балапанын 28 күн басып шығарады. Жастарының еті өте дәмді, мамыға асыранды қаздыкінен де құнды болады. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.